Allah Teala kasiyetli Kur'an-ı Kerim'in Ağraf Suresinin 29. ayetinde bulay bayandaydı. Esterinizde olsa bir aldıngı 28. ayet ayatta adamlar biz osunday jamandıkta bizden aldıngı adamlardan körüp solay jasap atırıq Allah da emir etken degen sında jala japkan bolatın bilesizler. Bırak 29 ayet pen 28 ayetka onların adamların jaman piğıldarına Allah Teala cevap berip jatır. Kul ayt ey Muhammed paygamber. Ey paygamberim ayt deydi Allah Teala aytıp jatır. Amar Rabbi bil qist. Allah Teala tek qana toralıqtı, adildikti, jaqsılıqtı qana emir etedi dep ayt. Olarga bulay dep ayt. Rabbim adildikti buyuradı. Her bir qulşuluk ornın орнына бет алыстарыңды туралаңдар, ықыластарыңды туралаңдар және оған діндеріңді арналған халде дұға етіңдер. Сендерді алғаш жаратқан халде оған қайтарыласыңдар деген мағынада аят. Бұл аятта не түсінеміз қадір мен жамағат? Әлбетте Аллах Тағала біздерге тек қана туралықты, жақсылықты ғана әмір етеді. Аллах Тағала еш уақытта дін, пайғамбар, кітап еш уақытта күнәға, күнәлі істерге, тіпті қиянат жасауға өтірікшілге үйретпейді еш уақытта. Тек қана дін Аллах Тағала тура жүрімізге. Сол үшін дін келді. Адам баласына білесіздер, адам баласы егер Алла тарапынан пайғамбарлар келмегенде, Алла Тағала тарапынан кітаптар түспегенде, Алланың жаңағы хаты, ұлы хаты, Құран, оның алдында да қаншама кітаптар түскен білесіздер, неше пайғамбарлар келген. Ең соңғы пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям пайғамбарымыз, ең соңғы кітап мына Құран Кәрім кітап. Осы сынды кітаптар ал жалпы о адамзат баласы жаратылған бері адам баласына келмесе еді, адам баласы мүлдем азып кетер еді. Бірақ Алла Тағаланың мархаметі адам баласын бос қоймады, бос тастамады. Адам баласы негізі ислам ғұламалары айтады. Алла тарапынан кітаптар, пайғамбарлар келмеген күннің өзінде егер адам баласы мынау Алланың берген ең үлкен нығметі ақыл нығметін жұмыс жасатып, ақыл нығметімен, ақылменен, тура ақылменен ойланатын болса, Алланың бар және бір екендігін табады деген тұжырымға келген. Өйткені ақылда сондай күш бар, ақ пен қараны ажырататын сондай қауқар күш берген Аллах Тағала. Бірақ Аллах Тағалаға қалай жету керек екені турасында Аллах Тағаланың разылығын, ахиреттің амалы қалай, жәннат жолы қандай екендігі турасында ақыл адасат бұл жерде. Ақыл бұны таба алмайды. Сол үшін Аллах Тағала не қылды? Адам баласы, жалпы адам ұлдары адасып, шатасып, қателесіп, жаңылысып кетпес үшін біздерге не жіберген екен? Пайғамбарларын жіберді. Олармен қоса кітаптарын, ұлы хаттарды, месаж дейді ғой, ұлы хаттарын жіберді. Міне, пробила дүниенің жаңағы жерде тура жүріп тұруымыздың пробиласын не қылды? Осы кітап арқылы не қылды? Аллах Тағала білдіріп қойды. Аллах Тағала айтып жатыр: "Ей, айт Хабибім, ей пайғамбарым, адам ұлдарына айт, Алла еш уақытта жалғандықты, қисық жолды әмір етпейді. Адамдар оны өзі не қылды? Ойларынан тоқып, жаңағы шығарып алды." Тіпті басқа аяттарда келеді, мынау Бәни Исраил қауымы әртүрлі нәрсені жаңағы жерде Алламен келісім шартқа отырғандай пайғамбарға әртүрлі нәрсені айтты. Біз Алланың сүйікті құлдарымыз деді, Алланың сүйікті пенделеріміз деді. Жаңағы Алла бізді тозақта не деді? Белгілі бір қана күн азаптай, белгілі аз бір уақыт азаптайды да, сосын мәңгі біз жәннатқа кіргізеді деген сынды пайғамбардың заманындағы әхли кітаптар, жаңағы христиандар, яхудилер әртүрлі сондай бір жаңағы жерде нелер айтқан, сылтаулар айтқан. Сонда оған Аллах Тағала жауап келіп отырды. Айт оларға, Алладан сондай келісім шарт алдыңдар ма? Алладан гарантия алдыңдар ма? Алладан сондай кепілдеме алдыңдар ма? Қандай дәлелдерің? Сұрау олардан дәлелдерін деген сында оларға қарсы Аллах Тағала жауаптарын беріп отырған. Әлбетте олар дәлелдері жоқ. Олар тек қана не дейді? Хауа дейді. Хауа дегеніміз ішкі нәпсәні дейді. Сондай жаман ойлармен ғана айтып жатыр. Олардың дейді, не дейді Аллах Тағала айтқан сөздері
tek qana ауыздан чыккан сөздөн башка эч деме эмес алардын деп Аллах Таала аларды сыйфаттаган экен мына. Сондуктан кадыр менен жамаат биз алхамдулилла көп шүкүр өтүмүз керек. Көп шүкүр өтүмүз керек. Бизге пайгамбар келди, бизге китап келди мына. Канчама кавымдар бар адасып жүргөн, канчама адамдар бар. Кыямет кайымда канчама адам адам атадан баштап соңгу адамга дейинги бүкүл адамдар Алланын алдына эсеп берген кезде мейли жердин кай басында болмасын ahirettin jañağı bolmay qalatının ahirettin bolatının turasında hiç qanday Allah'a ne qılmay degen ayıp tağılmay degen sonda Allah Taala Kur'an'da aytadı ya eyyuhallazina kafaru la ta'tazirul yawm ey bul kunda jalğınğa çıqırğandar sendərdin bugün sizlərdin heç bir özürləriniz bolmaydı qabil etilmeydi özür tağılmaysızlar degen ayetler var eken mana sonduqtan Allah Taala osı күнімізде тірлік күнде Аллаға ғибадат етіп шамамыздың жеткенше мына жаңағы жерде көп Құран оқып жақсы амалдар жасап қалу баршамызға Алла нәсіп еткен болсын. Ақырларымызды хайырлы қылсын. Алла Тағала қасиетті оразада жасап жатқан құлшылық ғибраттарымызды хайырлы қылсын. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи рабиль аламин. Аллаһу акбар.